Елордада қым театры пайда болды. Әлеметтік жобаға 8-15 жас аралығындағы балалар қатысады. Олар сенбі сайын кітапханада бас қосып, ертегі тыңдайды. Кейін қиялындағы кейіпкерлерді құмда бейнелеуге тырысады. Бұл жолы қазақтың үш ақыл ертегісі сахналанды. Бірге тамашалайық. Айжан Жаркешова құммен сурет салу өнерінің шебері. 12 жылдық тәжірибесі бар маман білімін жетілдіріп, түрлі әдістерді игеріп жүр. Жақында құм театры жобасын қорғап шығып, балалар жылында балғындарға ерекше тарту жасады. Оған қаладағы нөмірі 12-ші кітапхана қолдау көрсеткен. Жобаның мақсаты балаларға қазақтың ертегілерін, аңыз ертегілерін дәріптеу, оларға осы құмды анимациялы көріністер, яғни ертегіні қойып, көз алдында жанды түрде оны суретін бейнелеп беріп, және де оны жанды түрде оқып, балалармен талқылау жұмысын жүргізіп, одан кейін ол балалар сол ертегіні көргеннен кейін мына техникасын игеріп, құммен жұмыс істеуді үйренеді. Кезекті сабаққа бізде куә болдық. Балалар үш ақыл ертегісін тыңдап жатыр екен. Оның желісі бойынша байдың жалғыз ұлы су ішкен құдыққа түкірме, ертеңгі асты тастама, оң қолың төбелес бастаса, сол қолың арашашы болсын деген үш ауыз насихатқа бір үйір жылқыны айырбастап жібереді. Мұны білген әкесі ашуланып жігітті үйінен алыстатады. Ал алған ақылын естен шығармаған байдың баласы қиындықтарды түгел жеңіп шығады. Ата бабаларымыз негізінен осы ертегі арқылы балалардың несін ойын дамытып отырған, өмірге деген көз қарастарын қалыптастырып отырған. Яғни осы ертегілерді тыңдау арқылы өз бойларына өзіне жақсы қасиеттерді шинап өтеді. Сіз бір емес екі балаңызды әкеліп отырсыз, балаларыңызға қандай ақылды жинайсыз? Ең бірінші, ешкімнің ала жібін аттама, тек қана шындықты айт деп. Осы ақылды айтамын. Ертегі Маржанның қызы сезімге де ұнапты. Маған сурет салға ұнады. Қай кейіпкер ұнады? Кім ұнады? Апа. Апа ұнады? Неге? Тамақ берді. Құммен сурет салу пайдалы өнер. Енді ол арқылы телефонға телмірген заманында балалардың кітапханаға келіп, қазақы құндылықтарды бойға сіңіруі тіптен сүйсінтеді. Бастысы, әлеуметтік жобаға қатысуға ынталылар көбейіп жатыр. Мерей Мұратханқызы, Рыстанбек Оспанов, Хабар 24.